Өскеменде қоғамдық көліктер уақытымен жүрмей жатыр. Автобустарды, аялдамаларда ұзақ уақыт күткен ел амалсыз топтасып тұруға мәжбүр. Ал бұл карантин ережелеріне қайшы. Қазір жоқ міне түсті. Бір жарым сағат жаңаны автостанцияның қасында 8-ді тостым жоқ. Осындай кезде енді автобустарды көбейту керек транспорттарды негізі осы. Қалай айтсам, я жұқтырмау керек қой, ара қашықтықты сақтап кету керек. Шығыстағы шектеу шаралары маусым айының 27-сінен басталып, шілденің 11-іне дейін күшейтілген еді. Осыған орай қоғамдық көліктердің қозғалысы мен тұрғындардың жүріп тұруына шектеу қойылды. Облыс орталығындағы автобустардың санын жұмыс күндері 50%-ға дейін қысқартып, ал демалыс күндері мүлдем тоқтату туралы шешім шыққан. Алайда бұл оң нәтиже берген жоқ. Дүйсенбіден бері қала көшелерінде жүрген адам саны азаймады. Ал сан азайған қоғамдық көлікке мінген жүргіншілер ығы-жығы болып жатыр. Қаулының жаңа ережелерін сақтап, адамдардың жаңағы қала тұрғындарының аз жүретін уақыттарында маршруттарды азайтып, час пик уақыттары дейді ғой, час пик уақыттарында қоғамдық көлікті қайтадан қалпына келтіреміз.